Перудың Лима қаласында мемлекеттік қызметкерлер ереуілге шықты. Олар жалақыны көтеріп, еңбек адамының жағдайын жақсартуды талап етуде. Бас көтерген топ жергілікті биліктің ғимарат алдына барып, табыт пішінде қорапты әкімшіліктің алдында өртеп өз қарсылықтарын білдірген. Бұл жерді тарқату үшін тәртіп сақшылары халықты сумен атқылады. Салдарынан бірнеше адам жарақат алған. Ал осыдан екі ай бұрын денсаулық сақтау қызметкерлері қосымша төлемақы мен жалақыны жоғарылатуды талап еткен болатын. Оған Перу үкіметінің 2016 жылғы бюджетті қысқартамыз деген мәлімдемесі себеп болған еді. Тәртіп сақшыларының тарапынан болған зорлық-зомбылыққа қарсымыз. Кейбір әріптестеріміз жарақат алып жатыр. Үкіметтің бұл ісі әділдікке жатпайды. Мемлекет өзін демократиялық деп жариялағанмен, полиция қызметкерлерін көрсетіп отырған қоқан-лоқысын көріп отырсыз. Біз қарапайым жұмыскеріміз ғой.